Мен Алиханова Жамиля, Қарағанды қаласының 61-ші орыс мектебінің 2-ші Д сынып оқушысымын. Жетекшім Тілеубаева Шолпан Олжасовна. «Қараша, желтоқсан мен сол 1-2 ай», Абай Құнанбаев. Қараша, желтоқсан мен сол 1-2 ай, қыстың басы бірі ерте, біреуі жай. Ерте барсам, жерімді жеп қоям деп, ықтырмамен күзеуде отырар бай. Кедейдің өзі жүрер малды бағып, отыруға отын жоқ үзбей жағып. Тоңған үйін жылытып, тонын илеп, шекпен тиген қатыны бүрсең қағып. Жас балаға от та жоқ, тұрған маздап, талтайып қақтана алмай өле жаздап. Кемпір шалы бар болса, қандай қиын, бір жағынан қысқанда жейді азынап. Кәрі қой ептеп сойған байдың үйі, қай жерінде кедейдің тұрсын күйі? Қара қидан орта қап ұспай берсе, ол да қылған кедейге үлкен сыйы. Қар жауса да тоңбайды бай баласы, үй жылы, киіз тұтқан айналасы. Бай баласына жалшы ұлы жалаңашты, ағып жүріп ойнатар көзін жасы. Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойы құтты болсын!